саламатсыздар ма балалар бүгінгі біздің тақырыбымыз берілген қатынаста бөлу сандық қатынастар тақырыбы соған байланысты біз төмендегі мысалдарды қарастырамыз осы тақырыпқа байланысты келетін есептердің бірнешеуін қарастыратын боламыз ең бірінші есепке назар аударатын болсақ сыныпта 35 оқушы бар сыныптағы ұлдар мен қыздардың қатынасы төрттің үшке қатынасындай болса ұлдардың санын табыңыз дейді бұл жерде маңызды нәрсе ұм, есепті шығарудағы қатынасты қайсысы бірінші айтылып тұр және сандық қатынастардың қайсысы бірінші жазылып тұр соған мән беруіміз керек бірінші есепте мұқият қарайтын болсақ ұлдар мен қыздардың қатынасы деп тұр яғни қараймыз ұлдардың қыздарға қатынасы ол ненің неге қатынасын береді төрттің үшке қатынасын береді бұл жердегі ұлдар дегеніміз ол мына төрт санына сәйкес келеді қыздар дегеніміз ол мына үш санына сәйкес келеді сондықтан біз былай жазып қоямыз ұлдарды біз төрт X деп аламыз ал қыздарды біз қыздарды 3X деп аламыз енді қараймыз сыныпта 35 оқушы бар дейді ол дегеніміз қыздар мен ұлдардың қосындысы болғандықтан біз мынаны 35-ке тең деп аламыз 35 оқушы енді бізге табу керек нені табу керек табу керек ұлдар қаншаға ұлдардың саны қанша екенін табуымыз керек Ол үшін бай теңдеу құрастырамыз. Ұлдардың саны әзірше бізге белгісіз, бірақ 4x деген өрнекпен өрнектелген 4x қосылған қыздардың саны 3x тең барлығын қосқан кезде бізде 35 оқушы болу керек деп теңдеу құрастырамыз. Осында бізде 7x тең 4 x ке 4x қоссақ 7x сонымен 35 ке тең болады. Бұл жерден x табатын болсақ, x 35-ті 7-ге бөлгенге тең 5-ке бұл біз жай ғана ті таптық ал енді біз ұлдарды 4x деп белгіледік сондықтан біз жауабында енді ұлдарды табуымыз керек қой ұлдар ол бізде 4 көбейтілген x еді сондықтан біз 4-ті көбейтеміз x-тің мәні 5-ке тең болды яғни 5-ке көбейтеміз сонда жауабы 20-ға тең болады екен ұлдар 20 екінші есеп екінші есепте бізге былай берілген екен 90 килограммдық қоспаның құрамында 5-тің үшке бірге қатынасында тұз қант ұнтақ бар дейді енді қанттың мөлшерін табыңыз дейді бұл жерде де мұқият қарайтын болсақ бірінші тұз айтылған тұздың қантқа және ұнтаққа қатынасы берілген үшеуінің қатынасы бізде бестің үшке және бірге қатынасына тең екен осы жерден біз түсінуіміз керек бірінші тұрған тұз ол мына бес санына сәйкес келеді қант үш санына сәйкес келеді ұнтақ бір санына сәйкес келеді сондықтан біз жазып аламыз тұзды 5x деп белгілеп аламыз қантты біз 3x деп белгілеп аламыз ал ұнтақ ол бір болғандықтан оны жай ғана бір икс деп былай бір пен белгілеп қоямыз енді осының барлығы бізде қанша килограммды беріп тұр тоқсан килограммдық қоспаның деп тұр иә значит бұның барлығы 90 килограммға тең ал бізге табу керек нені табу керек табу керек қанттың мөлшерін қант дегеніміз ол бізде 3x еді қант қаншаға тең енді оны шешу үшін тағыда теңдеуге көшетін боламыз тұздың массасы бізде 5 x деп тұр плюс қанттың массасы 3 x деп тұр және ұнтақтың массасы x деп белгіленіп тұр қосындысы бізде 90 килограммға тең болу керек деп теңдеу құрастырамыз. 5x ке 3x ті және 1x ті қосатын болсақ бізде 9x тең 90 болады екен. Осы жерден x ті табатын болсақ x тең 90-ды 9-ға бөлгенге тең, яғни 10-ға тең екен. Енді бізге қантты табу керек. Қантты біз 3x деп белгілеген болатынбыз. Онда біз 3-ті көбейтуіміз керек x тің мәні 10-ға. Сонда бізде жауабы тең 30-ға тең болады екен. 30 килограмм қант бар екен. үшінші есеп проторас қаласының маңындағы теңіз суындағы тұз бен судың қатынасы жетінің жүз тоқсан үшке қатынасына тең онда мың килограмм теңіз суында қанша килограмм тұз бар екенін анықтауымыз керек бұл жерде де мұқият қарайтын болсақ тұз бен судың деп бірінші тұзды айтып отыр одан кейін судың қатынасы берілген ол дегеніміз жетінің жүз тоқсан үшке қатынасына тең Бұл жерден біз анықтап тұрмыз. Тұз дегеніміз ол 7x болады. Су дегеніміз бізде болады 193x. Енді бізге 10-да дейді. 1000 кг теңіз суында дейді. Бізге теңіз суында қатынас беріліп тұр. Және бізге 1000 кг теңіз су беріліп тұр. Яғни ол 1000 кг теңіз судың ішінде де дәл осы қатынас болады. 193 ке қатынасына тең болады екен. Бізге табу керек, нен табу керек? бізге табу керек тұзды табу керек тұз қанша килограмм екенін табу керек екен ол үшін жаңағыдай теңдеу құрастырамыз жеті x ке қосамыз 193 x суды сонда тең 1000 килограмм теңіз суы пайда болады екен енді екеуінің қосындысы бізде 200 x иксті береді тең мыңға бұл жерден X тең бізде болады 5 ке тең болады екен ал енді бізге тұзды табу керек тұзды табу үшін біз не істейміз тұзды біз 7x деп алған болатынбыз яғни 7-ні көбейтеміз 5-ке деген сөз x мәні 5-ке тең бол. сонда жауабы 35-ке тең болады екен жауабы 35 килограмм не бар екен тұз бар екен теңіз суында төртінші есеп 420 саны 5-тің 7-ге 9-ға қатынасында тура пропорционал бойынша бөлінген дейді ең үлкен бөлігінен ең кіші бөлігінің айырмасын табыңыз дейді яғни 420 деген санды біз мысалы үш бөлікке бөліп тастадық үш түрлі санға ол жерде ең үлкені бар ең кішісі бар және ортаншысы бар сондықтан біз жазып қояйық иә так бестің жетіге тоғызға қатынасы болса біріншісі ең кішісі кіші санның ортаншы санға және ә, үлкен санға қатынасы беріліп тұр екен ол Жетінің, ой, 5-тің жетіге және 9-ға қатынасына тен дейді. Енді бұл жерден біз түсініп тұрмыз кіші санымыз ол 5x, ортаншы санымыз ол бізде 7x, ал үлкен санымыз ол бізде 9x. Енді осының барлығы бізде қосқан кезде қаншаға тен бұл керек? 420 ға үйткені біз 420 деген санды үшке бөлгенде шықып тұрғай бұл енді бізге табу керек табу керек нені табу керек ең үлкен бөлігінен ең кіші бөлігінің айырмасын тап дейді яғни үлкеннен азайтып тастаймыз кішіні сол кезде қаншаға тең болады дейді ол үшін біз әрғайсын жеке жеке тауып алайық біріншіден 5x деген кіші санымызға 7x деген ортаншы санымызды және 9x деген үлкен санымызды қосқан кезде ол 420-ға тең болу керек енді мұнда біз қосатын болсақ 20 бір x ке тең болады тең 420 бұл жерден енді x табу үшін 420-ны 21-ге бөлеміз сол кезде бізде 20-ға тең болады екен енді біріншіден үлкен санды тауып аламыз үлкен санымыз бізде 9x еді яғни 9-ды көбейтуіміз керек 20-ға сонда 180-ге тең болады екен. Ал енді кіші санымыз ол бізде 5x еді. Яғни 5-ті көбейтеміз 20-ға. Бұл жерде тең 180 100 болады, 100-ге тең болады. Енді біз үлкен саннан кіші санда азайтқанда қанша шығады? 180-нен 100-ді азайтуымыз керек. Сонда бізде 80-ге тең болады екен. Жауабы 80. 5-ші есеп дәурен екі балмұздақ жегенде үсен үш балмұздақ досан төрт балмұздақ жейді үшеуі үші бірігіп елу төрт балмұздақ жеген кезде үсен неше балмұздақ жейді дейді бұл жерде біз түсінуіміз керек қатынас берілген бірақ мәтін күйінде берілген яғни дәуреннің үсенге және досанға қатынастары тең екен бізде дәурен екі балмұздақ жегенде үсен үш балмұздақ досан төрт балмұздақ жейді деген сөз енді дәуренді біз екі икс деп алсақ үсенді үш икс деп аламыз ал енді досанды біз не деп аламыз досанды төрт икс деп аламыз енді осылардың барлығы бірігіп елу төрт балмұздақ жеген кезде біз үсеннің қанша балмұздақ жегенін табуымыз керек біріншіден теңдеу екі икс деген дәуреннің жегенін үсеннің жегені үш ке және досанның жегені төрт икске қосқан кезде елу төрт балмұздақ шығу керек енді барлығының қосындысы бізде тоғыз икске тең болады тең елу төртке енді икс тең елу ға тоғызға бөлетін болсақ алтыға тең болады енді үсендікін табу үшін біз не істейміз үсенді біз үш икс деп алған болатынбыз енді үшті көбейтеміз икс дегеніміз алтыға Сонда жауабы 18-ге тең болады екен. Алтыншы есеп, ел дос 4 сан ойлады. Ол ойлаған сандарын қатынасы 2-нің 3-ке, 5-ке, 8-ге қатынасындай. Бірінші сан мен үшінші санның қосынсы 84-ке тең болса, екінші санды табыңыз дейді. Бұл жерде біз түсінуіміз керек 4 сан ойланғанын, және олардың қатынастары сәйкесінше орындалу керек яғни екінің үшке беске және сегізге қатынасына тең дейді бұл жерден біз түсініп тұрмыз бірінші санымыз ол екі икс екінші сан үш икс үшінші сан бес икс ал төртінші санымыз ол бізде сегіз икске тең енді бізге айтады бұл жерде бірінші сан мен үшінші санның қосындысы дейді бірінші сан мен плюс үшінші санымыздың қосындысы тең 84 ке тең болу керек дейді онда екінші санды табыңыз дейді табу керек бізге қаншаны екінші сан қаншаға тең екенін табуымыз керек біріншіден біз теңдеуді мына өрнектен алатын боламыз бірінші сан мен үшінші санның қосындысы 84-ке тең болса бірінші санды біз 2x деп белгілеп алдық, плюс 3-ші санды біз 3x деп белгілеп алдық, ой 5x деп белгілеп алдық, тең 84 ке деп тең -де құрастырамыз. Осы жерден біз x тауып алсақ, кез келген санды таба аламыз, 4 сандың бірін. Мұнда бізде 7x тең 84 ке бұл жерден x тең 84k бөлетін болсақ, 12k тең болады. Енді бізге табу керек 2-ші сан болатын. 2-ші санымыз ол бізде 3x болатын. Енді 3-ті көбейтеміз 12-ге. Сонда тең бізде 36-ға тең болады екен. Жауабы 36. Жетінші есеп. Көгілдір түс алу үшін ақ түсті бояу 6 бөлік, көк түсті бояу 2 бөлікті араластыру керек дейді. Егер қолымызда 3 грамм ақ, яны 2-3 грамм көк түсті бояу болса, онда неше грамм көгілдір түсті бояу алуға болады дейді. так көгілдір түсті алу үшін бізге міндетті түрде ақ түс пен көк түсті араластыру керек екен енді қараймыз ақ түстен біз неше бөлік алуымыз керек екі бөлік алу алты бөлік алуымыз керек дейді ал көк түстен екі бөлік алу керек дейді яғни ақтың көкке қатынасы ол бізде болады алтының алтының екіге қатынасына тең болады деген сөз өйткені ақ дегеніміз алты болып тұр көк дегеніміз екі болып тұр бірақ мына қатынасты ары қарай қысқартып жіберуге болады иә екеуін де екіге қысқартатын болсақ алтыны екіге қысқартамыз үшке тең болады екіні екіге қысқартсақ бір үштің бірге қатынасында алуымыз керек бұл жерде не деген сөз ақтан бізге үш икс керек көктен жай ғана икс керек бірге тең болып тұр ғой енді бізде бірақ бары өзі қанша қолымызда ақ 3 грамм бар деген сөз ол не деген сөз үш бөлік ақ бар деген сөз енді осы барлық ағымызға үш грамм аққа біз қанша грамм көкті қосуымыз керек бір ғана x деп тұр сондықтан біз не істейміз үшке қосамыз бірді қоса саламыз сонда бізде 4 грамм көгілдір түс пайда болады екен жауабы төртке тең болады бұл жерде қатынассыз ақ шығара салуға болады төрт граммға тең болады екен сегізінші есеп қорапта отыз алты алма мен алмұрт бар әрбір төрт алмаға бес алмұрт сәйкес келеді қорапта неше алма неше алмұрт бар екенін табыңыз дейді мына бастапқы есептерді қарап отыратын болсақ нақты сандардың қатынасы берілген иә былай түрде берілген ал мына жерде бізде мәтін күйінде берілген төрттің беске қатынасына тең деген сөз ғой төрт алмаға бес алмұрт сәйкес келеді деген сөз так алманың алмұртқа қатынасы ол төрттің беске қатынасына тең бұл жерден біз түсініп тұрмыз алма төрт x алмұрт бес x екенін түсінеміз бірақ барлығы бізде қанша алма бар екені белгілі 36 алты иә қорапта отыз алты алма мен алмұрт бар бізге нені табу керек неше алмұрт неше алма бар екенін табуымыз керек екен онда жеке жеке шығара төрт x қосылған бес икс ол тең болады 36-ға. осы жерден бізде 9 x отыз алтыға тең болады ал x бұл жерде тең төртке енді алманы табу үшін не істейміз алманы біз төрт x деп алған болатынбыз яғни төртті төртке көбейтеміз өйткені икстің мәні де төртке тең болды сонда 16 алты килограмм алма бар ал енді алмұртты табу үшін 5x деп алған болатынбыз. Ол дегеніміз 5-ті 4-ке көбейтеміз, яғни 20 кг-ға тең екен. Жаوابы осы. 9-шы есеп. Қаланы жасылдандыру үшін 285 көшет қайын, қарағай, шырша емен алып келді. Олардың саны 3-тің 4-ке, 5-ке, 7-ге сандарына пропорционал қаттастарына. Қайын саны еменге қарағанда нешеге аз екен табуымыз керек бұл жерде біз ә, нені түсінеміз қайың иә қайың қарағай шырша емен дейді шырша емендердің қатынасы мына төрт санының қатынасын беріп тұр үштің төртке беске және жетіге қатынастарына пропорционал болып тұр енді онда біз түсінеміз бұл жерден қайың бірінші тұрған санды аламыз қайынға ол 3x болады қарағайға екінші тұрған сан қарағай 4x. ал шырша бізде үшінші тұрған болғандықтан 5x болады ал емен ең соңында тұрғандықтан оны 7x деп аламыз енді бізге табу керек нені табу керек қайыңның саны еменге қарағанда нешеге аз дейді яғни емен көбірек болып тұр ғой еменнен нені азайтамыз қайыңды азайтуымыз керек сол кезде қаншаға тең екені шығады ал енді мына төрт түрлі көшеттің саны бізге берілгілі, ол бізде 285 ке тең онда теңдеу қайыңға қосамыз қарағайды және оған қосамыз шыршаны және оған қосамыз еменді сол кезде бізде 285 көшетке тең болады енді мынаның барлығын бізге не істеу керек қосып шығу керек. Бұл жерде бізде 19 yeah, 19 X тен 285 тең болады екен. Енді біз нестейміз? X-ті табуымыз керек. 285-ті 19-ға бөлеміз. Жауабы 15-ке тең болады. Енді бізге біріншіден еменді табу алу керек емен дегеніміз 7x болатын. 7-ні көбейтеміз 15-ке. Сонда бізде тен болады. 105-ке тен болады. Ал енді қайынды табу үшін. Қайынды біз 3x-те белгілеген болатымыз. Сондықтан 3-ті көбейтеміз 15-ке. Ол тен болады 45-ке. Енді еменнен біз қайынды азайтуымыз керек. Емен дегеніміз бізде 105-ке тең. Одан азайтамыз 45-ті. Тең 60-ға тең екен. Оның чесеп, бірінші қоспада бірдің екеге қатынасында екі түрлі металдан тұрат дейді. Сол металдар екінші қоспада екінің үшке қатынасында дейді. Бірінші қоспадан 18 кг, екіншісен 60 кг алып, қайта балқытса металдар қандай қатынаста болады дейді бұл жерде бізде былай істеп алуымыз керек ең алдымен екі түрлі қоспа бар екен бірақ ішіндегі металдар бірдей қатынастары әртүрлі болғанымен біріншісінде қарайтын болсақ екі түрлі металдан тұрады дейді бірінші металл так бірінші металды бірінші метал, ол бізде бірінші металдың екінші металға қатынасы бірдің екіге қатынасында болғандықтан бірінші металды икс деп аламыз мына тұрған бірдің екіге қатынасы дегендегі бірінші металл ол бір болады да екінші металды екінші металды біз екі икс деп аламыз өйткені екіге қатынас деп тұр енді осыдан біз қаншасын аламыз дейді 18 сегіз килограмм бар дейді енді сонда біз бірінші металдан қанша килограмм бар екінші металдан қанша килограмм бар соны жеке жеке тауып алуымыз керек ол үшін теңдеу құрастыратын едік иә екі ке екінші металға қосамыз бірінші метал бір иксті сол кезде тең 18 сегізге тең болады бұл жерден бізде үш икс тең он сегізге ал x бұл жерде тең болады алтыға бұл не деген сөз бірінші металды біз жай ғана икс деп алдық сондықтан 6 килограмм мында да бізде килограмм белгісі бар екінші металды біз екі икс деп алдық екіні алтыға көбейтетін болсақ екі көбейту алты ол тең он екі килограмм бар екен ал енді екінші қоспадағын қарастыратын боламыз екінші қоспада бірінші металды біз қанша икс деп аламыз екінің үшке қатынасы болғандықтан бірінші тұрған екі болғандықтан оны екі икс деп аламыз екінші металды біз не деп аламыз екінші металды үш икс деп аламыз жалпы осы екеуінің қоспасынан бізде алпыс килограмм алып қосуымыз керек деп тұр сондықтан біз жеке жеке бұл жерден тауып аламыз бірінші металл екі икске қосамыз екінші метал үш иксті сол кезде тең болады 60 килограммға деп теңде құрастырамыз бұл жерде 5x тең 60-ға ал x сонда бізде тең болады 12-ге дәл осылай бірінші метал екінші қорытпаның ішіндегі қанша екен табу үшін 2-ні көбейтуіміз керек 2x еді ғой 2-ні көбейтеміз 12-ке тең 24 килограмм ал екінші металымыз ол бізде 3x еді яғни үшті 12 екіге көбейтеміз тең 36 кг. килограмм енді бізге осының барлығын біз қосамыз деп тұр бірге балықтамыз дейді сол кезде қараймыз бірінші металл бірінші металға барып қосылады екінші металл екінші металлға барып қосылған кезде жалпы қанша шығады бірінші металл бізде 6 килограмм плюс екіншісінде қанша килограмм 24 кг. килограмм сонда бізде тең болады 30 кг бірінші металл бар Ә, екінші металдан қанша бар оны табу үшін біз не істейміз ә, бірінші қоспаның ішінен 12 кг килограмм алынды екінші қоспаның ішінен 36 кг килограмм алынды енді екеуін қосып қарайтын болсақ бұл жерде бізде тең болады 48 кг килограммға тең болады екен енді осы 30 бен 48 деген бір қоспаның ішінде тұрса олар қандай қатынаста болады деген сөз ғой ол дегеніміз бірдің бірінші металдың Екінші металға қатынасын тап деген сөз. Бірінші металымыз ол 30-ға тең, екінші металымыз ол 48 кг-ға тең. Ал бұл қатынастарды қысқартуға болады. Екеуін де 6-ға қысқартамыз. 30 ға қысқартсақ 5 шығат, ал 48-ді 6-ға қысқартатын болсақ 8 шығады. Яғни бізде бірінші метал мен екінші металдың қорытпасы қатынасы 5-тің 8-ге қатынасына тең яғни мына екеуін бірге балқытқан кезде біріншісінен 18 сегіз килограмм екіншісінен алпыс килограмм алып балқытқан кезде қатынасы осылай болады екен бестің сегізге қатынасына тең он бірінші есеп бетонның құрамында бір бөлік цемент екі бөлік құм және төрт бөлік қиыршық тас бар дейді егер бетон құрамында цемент массасы елу килограмм болса дайындалған бетонның массасын табыңыз дейді яғни бізде бұл жерде қатынастарды мәтінмен беріп тұр так қараймыз цементтің құмға қатынасы және қиыршық тасқа қатынасы тасқа қатынасы берілген ол дегеніміз цемент бір бөлік құм екі бөлік қиыршық тас төрт бөлікке тең деген сөз бұл жерден біз цементті бір болғандықтан бір икс деп белгілеп аламыз құмды біз 2 x деп белгілеп аламыз ал тасты біз 4 x деп белгілеп аламыз енді осының барлығы бір бетонның ішінде қоя. яғни бетон жасау үшін бізге цемент керек тас керек құм керек екен енді соның ішінде тек қана бізге не белгілі дейді цементтің массасы 50 кг. цемент деген біз ол X яғни x іміз ол неге тең дейді кг-ға тең дейді онда бізге табу керек барлық бетонның массасы қанша килограмм екенін табу керек екен бұл есепті шығарудың да қажеті жоқ екен не істейміз бұл жерде X табылып тұр ол елуге тең яғни біз енді нені табамыз құмды табамыз құм бізде екі x болатын ал иксіміз ол елуге тең болып тұр екіні көбейтеміз елуге бұл жерде тең жүзге тең болады екен жүз килограмм құм бар екен ал енді тасты табу үшін қиыршық тасымыз бізде төрт икс еді енді біз төртті көбейтеміз икс тің мәні елу екен сондықтан бұл жерде екі жүз шығады енді бетонның массасын табу үшін бетонның массасын табу үшін біз не істейміз барлығын қосамыз елуге елу килограмм цементке 100 килограмм құм плюс 200 жүз тас барлығы сонда 350 жүз елу килограммға тең болады екен 12 екінші есеп диаграммада 168 оқушы ұнататын пәндері бойынша бөлінген дейді әдебиет пәнін неше оқушы ұнатады дейді мына жерде бізде дөңгелек диаграмма берілген ә, бұл жерден біз біріншіден мына диаграмма қанша бөліктен тұратын тауып алуымыз керек иә қанша бөліктен тұрады санайық мынау бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он он жартысы он онда мына жартысы да он жалпы бізде қанша бөлік бар 24 төрт бөліктен тұрады яғни мына жерде барлығында мысалы тарихты биологияны математиканы географияны музыканы әдебиеттегі оқушылардың барлығының қосындысы ол 168 алпыс сегізге тең екен сонда біз мына бір бөлікте қанша оқушы бар екенін тауып алуымыз керек қой солай ма былай істейміз а. бұл жерде пропорция құра салуға да болады 24 бөліктің ішінде бізде қанша оқушы бар 168 алпыс оқушы бар ал енді әдебиетті сұрап тұрғандықтан бізде әдебиетте бір екі үш бөлік бар онда біздегі үш бөлікке мына бөлік деп алайық қанша оқушы сәйкес келеді X оқушы пропорцияны шығарамыз x тең не істейміз жүз алпыс сегізді көбейтіп үшке бөлеміз жиырма ке бөледі екенбіз сонда жауабы шығады мына үш пен жиырма төртті қысқартсақ сегіз 8 бен 168-ді қысқартатын болсақ 21. Сонда жауабы 21 оқушы бар екен. Әдебиетті ұнататын. 13-ші есеп Айжан ойлаған 3 санының қатынасы 3-тің 7-ге 8-ге қатынасына тең. Егер сол 3 санның кішісі үлкенінен 25-ке кем болса, ортаншысы қандай сан дейді? жақсы былай істейік иә үш санды бөліп алайық үш жеті сегіз болғандықтан бірінші үш жазылғандықтан кішісін жазып қояйық кішісінің ортаншысына және үлкеніне қатынасы берілген ол үштің жетіге және сегізге қатынасына тең бұл жерден біз түсінеміз кішісі ол үш икс ал ортаншысы бізде жеті икс үлкені бізде сегіз икс болады енді тағы да бір сөйлем тұр егер сол үш санның кішісі үлкенінен 25-ке кем болса дейді үлкен деген ол үлкенінен кішісін азайтып тастайтын болса, ол 25-ке тең болса бізге ортаншысы қандай сан дейді ортаншысы қаншаға тең екенін табу керек Үм, бұл жерде не істейміз мынадан біз теңдеу құрастыруымыз керек үлкенінен кішісін азайтсақ 25 беске тең деп тұр үлкені дегеніміз ол бізде 8x, азайту кішісі дегеніміз ол бізде 3x деп белгілеген едік. Тең 25-ке 25 шығу керек. Енді 8x-тен 3x азайтатын болсақ, ол 5x 25-ке тең деген сөз. Ал сонда x қаншаға тең? x әрине 5-ке тең, 25-ті 5-ке бөлеміз. Енді бізге ортаншысын тап дейді. Ортаншы санды табу үшін біз не істеуіміз керек? Ортаншысын біз 7 x деп белгілеген болатынбыз. 7-ні көбейтеміз 5-ке, сонда жауабы отыз беске тең болады екен